90-шы жылдары Германияға үдере көшкен немістер әлі күнге Қазақстанда аңсап тұрады. Қазақша дастархан жаят, қазақша ән шырқайт, қазақша тілге де ағылып тұр. Солардың бірі Пауль мен Ольга. Бремен қаласының іргесінде тұратын әртістер дуэт құрып, қазақтың хит әндерін орындаумен танымал болған. Пауль Фридрих пен Ольга Каспер Германияда тұрады. Екеуде музыкант. Бірнеше тілде ән шырқайды. Бірақ жанымызға жақыны қазақы өндер дейді. Оларды танымал еткенде қазақша әндер. Екі әншіні той тұмалақтарға шақырушылар да көп. Әсіресе Қазақстаннан көшіп барған немістер қол қалап, ай бұрын хабарласып жатады. Дуэт интернетте де белсенді. Бейне жазбалары миллиондаған қаралым жинаған. Честно, мы очень волновались, очень волновались. Алғаш рет той жырын орындағанда қатты қобалжыдық. Қазақстаннан көшіп келген адамдар оны қалай қабылдайды екен деп қорықтық. Оларға қатты ұнады. Құрметті достар, қуаныштарыңыз мол, берелеріңіз үстем болсын. Егемен Қазақстанның көк туы бекіте берсін. Бәрімізге бақыт пен шаттық тілейміз. Пауль мен Ольга Германияға сонау 90-шы жылдары көшіп барған. Қазір Германия азаматы болғанымен, біз Қазақстаннан біз деп мақтанышпен айтады. Бұл дуэттің танымалдығы Астанаға дейін жеткен. Былтыр президент Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі музыканттарды мемлекеттік наградамен марапаттады. Конечно, мы скучаем по своей бывшей родине, Әрине, Қазақстанды сағынамыз. Мен онда 24 жыл тұрдым. Ол жердің табиғаты кез келген адамды тамсандырады. Көршілеріміз, достарымыз, Қазақтың ұлттық тағамдары бәрі есімізде. Қазақстан мен туған жерім. Осы жерде мектепке бардым. 10 жылды білім алдым. 18 жасында отбасымызбен Германияға көштік. Ең басында бәрімізге қиын болды ғой. Туып өскен жерімізді сағына бердік. Жылдар өте ақырындап үйрендік, бірақ әрқашан сағынышпен жерлестерді, көршілерді, достарды ескен алып, хабарласып тұрамыз енді. Кішкентай кезінен көршін балаларымен асық ойнап, доп қуып, қазақша сөйлеп өстім солай. Келер жылы дуэт өзінің 10 жылдығын атап өтеді. Соған орай Германияда концерт беруді жоспарлап отыр. Пауль мен Ольга одан кейін Қазақстанға гастрольдік сапармен келіп, үлкен сахнада өнер көрсетсек, одан артық арманымыз болмас еттейді. Жұлдыз Атагелдиева, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, 24 KZ, Германия.